Мемлекет кеңесші Ерлан Қариннің төрағалығымен мемлекеттік рәміздер мен ведомстволық және оларға теңестірілген өзге де наградалар геральдикасы мәселелері жөніндегі республикалық комиссияның кезекті отырысы өтті. Жиынға парламент депутаттары, орталық және жергілікті атқарушы органдардың басшылары, белгілі қоғам қайраткерлері және ғалымдар қатысты. Отырыста мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаеваның органдардың кейбір ведомстволық наградаларына өзгеріс енгізу туралы ұсынысы тыңдалды. Ерлан Қарин өкілетті органға өңірлік нышандарды әзірлеу мен бекіту жүйесін ретке келтіру бойынша үлгілік қағида және мемлекеттік рәміздердің қолданылуы мен насихатталуын одан әрі арттыруға бағытталған кешенді жоспар әзірлеп, оларды үкімет арқылы бекіту қажет екенін атап өтті. Сонымен қатар комиссия отырысының қорытындысы бойынша орталық мемлекеттік органдар мен жергілікті әкімдіктерге бірқатар хаттамалық тапсырма жүктелді. Соңғы уақытта жекелеген азаматтар мен бірқатар қоғамдық ұйымдар тарапынан белгілі бір жаңа қоғамдық наградаларды тапсыру жағдайлары жиілеп кетті. Осындай тапсырылатын қоғамдық наградалар мемлекеттік наградалардың атын, кескінін, бейнесін қайталауда. Осындай жағдайларға да енді заңдық негізде тыйым салу керек.